Түркия билігі туризмді дамытудың тың жолына түсті. Әлемнің әр түпкірінен келетін саяхатшылар енді тек теңізге шомылып қана қоймай, тарихи орындарды таралайды. Ол үшін елдің оңтүстік шығысындағы Диярбакыр қаласының маңындағы көне бекіністер мен қамалдар қалпына келтірілуде. Мәселен, 10 жылдан бері археологтар Зерзеван әскери қалашығын аршып жатыр, бірақ 3000 жыл бұрын салынған бекіністі толық қалпына келтіруге 100 жылдай керек екен. Түркияның тарихи орындарын аралап келген тілшіміз Диас Ақынына толығырақ айтып берсін. Түріктер туризмді тек теңіздің жағасында дамытып жатқан жоқ. Саяхатшыларды көптеп тарту үшін елдегі тарихи мәдени нысандарды да қалпына келтіруде. Мәселен, біз елдің оңтүстік шығысында орналасқан Зерзеван әскери қалашығында тұрмыз. Бұл қамал осыдан 3000 жыл бұрын салынған екен, ал 10 жыл бұрын археологиялық қазба жұмыстары басталған. Әзірге тек қаланың 1% ғана аршылған, ал топырақтың астында 99% тарих тонып жатыр. Ұзындығы 1200 метрге созылып жатқан бекініс Диярбакыр қаласынан 50 шақырым жерде орналасқан. Кезінде римдіктер салған әскери қамалда толық аршуға әлі 100 жыл керек дейді ғалымдар. Сан ғасырдан бері сақталып қалған тарихи орын 3-7 ғасыр аралығында әскери бекініс ретінде қолданылыпты. Сол заманда ауыр техника мен қазіргідей құрылысқа қажетті құрылғылар болмаған. Соған қарамастан ежелгі архитекторлардың тапқырлығына таң қалмай қоймайсың. Өйткені Зерзеван бекінісінің астында ұзындығы 50 шақырымға созылған жер асты жолы бар. Археологтар соны толық қалпына келтіруді жоспарлап отыр. Қазірдің өзінде Зерзеван қамалын көруге жыл сайын 400 мың турист келеді екен. Оның 60 мыңы шетелдіктер. 2020 жылдан бастап бұл бекініс ЮНЕСКО-ның қорғауына алынған. Қазба жұмыстары кезінде әртүрлі дәуірге тиесілі жәдігерлер табылып жатыр. Олар ассириялықтар, парсылар және римдіктерге тиесілі. Біз тек бекіністің 1% ғана зерттедік. Әлі 24 метр тереңдікте аршылмаған бізге беймәлім тарих жатыр. Бірақ қазірдің өзінде бұл әскери қамалда жауынгерлерден бөлек олардың отбасы мүшелері де тұрғанын байқауға болады. Оған қазба жұмыстары кезінде әйелдердің әшекелері мен балаларға тиесілі бұйымдар табылуы дәлел. Диярбакырдың іргесіндегі Егейл қаласы да туристердің көп келетін орны. Өйткені мұнда діни туризм жақсы дамыған. Тигр өзенінің бойында Құран кәрімде аты жазылған 25 пайғамбардың екеуі жерленген екен. Қасиетті жерге тәу етіп, Құран бағыштау үшін жыл сайын 500 000-ға жуық турист келеді. Қазір жергілікті тұрғындар туристерді күтуге дағдылана бастады. Өз үйлерін дайындап, қонақжайлар жасап жатыр. Алдағы 5 жылда Егейл қаласы саяхатшылардың сұранысына ие орын болады деп ойлаймын. Өйткені жолдар салынып, тарихи нысандарда қазба жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Егейлді ақ қала деп те атайды. Себебі шағын шаһардағы ғимараттардың бәрі ақ түске боялған. Небәрі 25 мың халқы бар бұл шаһар енді өзге саяхатшыларды да күтуге дайын. Ол үшін Түркияның туризм министрлігі арнайы жоба жасап, алдағы 5 жылда елдің оңтүстік шығысындағы Диярбакыр өңірін туризм орталығына айналдыруды көздеп отыр. Диас Нұрақын, Алмас Нұрдос, КТК, Түркиядан.